Туған жерге туыңды тік. Бүгін осы бағдарлама аясында Тараз түлегі онлайн биыл халықаралық шеберлік дәрісі болып өтті. Әлемнің озық оқу орындарында оқып жүрген тараздықтар мен оқушылар тікелей бейне байланысқа шықты. Мұхиттың арғы бергі жағындағы азаматтармен онлайн байланыс белгілі журналист Қанат Әуесбайдың бастамасы. Тараз түлегі онлайн биыл жобасы жас түлектердің ертеңге сеніміне серпін беруді көздейді. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында туған жер бағдарламасы туралы айтылған болатын. Ол бағдарлама бойынша өзінің еліне, жеріне, өскен өңіріне деген жанашыр азаматты еліне, жеріне барып, титтей де болса, оның дамуына, өркендеуіне бір үлесін қосса деген ойын айтқан болатын. Бүгінгі мына Тараз түлегі жобасы да осындай ниеттен туындап отыр. Жиылған оқушылар әлемнің түкпір-түкпірімен тікелей байланысқа шықты. Бристол университетінің докторанты Жанат Төтешова әлемнің ең үздік оқу орнында оқу туралы сөз алса, Ақштың Массачусетс технология институтын тәмамдаған Қайрат Әшім сұранысқа ие заманауи мамандықтар тақырыбында онлайн дәріс оқыды. Бұл енді рухани жаңғыру бағдарламасы аясында осы өңірде өтіп жатқан түлектермен сұхбаттасу дейміз. Соның аясында өзім де осы өңірден шыққан түлекпін. Кембридж университетін бітіріп жатқан кезде, 42 айында өзіміздің Қанат Әуесбайдың бастамасымен осы жерде бірінші қоңырауды соққан едік. Енді бітіріп Кембридж университетін тамамдағаннан кейін осы түлектермен көзбе-көз көрісіп, солармен біраз сұхбаттасып, әңгімелесіп, сол кісілерге ақылымызды өмір жолдарындағы көп нәрселерге жәрдем беретін нәрселерді бөлісек деп келіп отырмыз. Семинар соңында спикерлер Америкадан соңғы қоңырау соғып, жас түлектерге ақ жол тіледі. Ерғали Әбуғали, Нұрлыбек Құдияр, жаңа